Өңірде облыс әкімінің орынбасары Жаслан Бейсенбиевтің төрағалығымен 2022 жылы техникалық және кәсіптік білім беру ұйымдарында жүргізілген және 2023 жылы оқу жылында атқарылған жұмыстар туралы жиын өтті. Басқосуға облыстағы 24 колледж директорлары мен облыстық білім беру басқармасының басшысы Гүлнар Садуақасова қатысты. Толығырақ бейнематериалда. Облыста барлығы 24 колледж бар. Қазіргі таңда 18475 студент білім алуда. Ол өткен жылмен салыстырғанда 1739-ға өскен. Ал мемлекеттен бөлінген грант бойынша 55,12% студент қамтылған. Жиынның басты мақсаттарының бірі оқу орындарын коммуналдық мемлекеттік кәсіпорыннан шаруашылық жүргізу құқығындағы мемлекеттік коммуналдық кәсіпорындарына ауыстырудың тиімді тиімсіз жағын талқылау болды. Жиын барысында облыстық білім беру басқармасының көпшілікпен байланыс, кәсіптік білім беру, кадрлардың біліктілігін арттыру және қайта даярлау, мониторинг және білім беру сапасын талдау бөлімінің басшысы Раушан Тілепбергенова баяндама жасады. Ол өткен жылғы оқу жылындағы өзгерістер мен биылғы оқу жылын салыстырмалы түрде баяндады. Сонымен қатар ұсыныстар мен проблемаларды айтты. Олар мемлекеттік үш колледж мекемесіне толық жөндеу жұмысын жасау, немесе жаңа ғимарат жұмысын бастау және барлық колледждерді бейнекамерамен қамтып, турникет орнату қажеттігін жеткізді. Бүгінгі таңда 7539 студентіміз жалпы практикадан өтіп отыр. Оның ішінде дуалдық оқыту бойынша 2536 студент практикадан өтіп отыр. Аккредиттеу бойынша 24 колледждің бүгінгі таңда 18-і 15 мемлекеттік 3 жекеменшік колледж мамандандырылған. Жалпы колледждеріміз модульдік білім беру бағдарламасына түгелдей көшті деп айта аламын. Ол да қазіргі таңда талап акционерлік қоғамының реестріне енгізілді. Сонымен қатар біздің былтыр 21-ші жылы лицензияға өзгерістер енгізілді. Ағымдағы оқу жылы күнтізбесіне дуалды оқуды дамыту, мемлекеттік тапсырма бойынша жаңа мамандықтарды іске қосу, бір немесе бірнеше рет қайталанған мамандықтарды алып тастау мәселелері іске аспақ. Облыс әкімінің орынбасары Жаслан Бейсенбиев оқу орындары басшыларының ұсыныс арыз шағымдарын шешуге уәде берді. Келесі жиын сәуір айына бекітілді. Гауһар Нұрлыбекқызы, Әлихан Таңатов, жаңалық қызметі.